Ассаламу алейкум. Мен Дархан Абдуахит, эфирде кабинет бағдарламасы. Елімізде ауыл шаруашылығы саласын дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасы бар. Соның аясында мемлекеттік қолдау жыл сайын көбейіп келеді. Мәселен, 2009 жылдан бері Ақмола облысындағы шаруашылықтарды субсидиялау көлемі 8 есеге өскен. Бұл аграрлық секторды демеудің бір ғана мысалы. Біз бүгін Ақмола облысы әкімінің бірінші орынбасары Қадырхан Отаровпен сұхбаттасамыз. Аймақтың аяқ алыс жайында сөйлесеміз. Ассаламу алейкум, Қадырхан Мақсатұлы. Менің атым Дархан Абдуахит, кабинет бағдарламасы. Әңгімені ауыл шаруашылығы саласын әртараптандырудан бастасақ, өткен жылы президент келген кезде аймақтарыңызға біз бидай егумен ғана шектеліп қалдық деді. Жалпы мал азығы дақылдарының алқаптарын кеңейту ісіне келгенде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әрине, бидай біздің енді ең негізгі мақсаттағы экспортқа шығаратын үлкен өніміздің бірі. Жаңғыз ғана бидай емес, бидайдың мынау осы дән дақылдарының өсімінің ішіндегі пайызы 76%-ға дейін азайды. Оған дейін, мысалы, Ақмола облысында майлы дақылдар өңдеу, оның өсіру, одан өнім алу деген, былайша айтқанда, көп қолға алынбағандықтан басқа ондай бола ма деген де болмайды деген ұғымдар да болды. Енді бүгінгі күнде осы істелген жұмыстардың арқасында біздер майлы тұқымдарды өсіріп, оны өндіргеннен басқа оны өңдейміз де, соны өңдеп бүгінгі күнде Астанаға да, бүгінгі күнде өзіміздің облыстық тұрғындарға да соны қоямыз. Бүгінгі күнде сол май өнімдерін өндіруде біздер Астананың керекті көлемінің 16%-на дейін жеттік. Бірақ та ол жұмыс әрі қарата жалғасады. Бұл жерде енді мақсат тек қана жаңа соларды өткізуіміз, оны өңдеу. Одан соң былайша айтқанда дайын керекті өнім алу. Екіншіден оның біздің облысымызда өзі ауыл шаруашылығын жүргізетін өзі системасы бар. Әрине оны істеу былайша айтқанда тек келіп тек құр тілмен я болмаса келіп ойбай жасаймыз деп оны жасау өте қиын. Оған деген былайша айтқанда комплекстік бағдарлармен жұмыс істеу. Осы өңірге келетін біріншіден сондай тұқым, екіншіден оған керек жаңағы нарықты техникалар. Үшіншіден оның өзінің әрбір өсіретін технологиялары бар. Осының арқасында осылай болып жатыр. Мықты көңіл бөлетініміз материалды техникалық соны қамтамасыз еткізу. Біздің осы жұмыстың ішіндегі әрбір жылына 10% осы керекті қажет техникаларды ауыстырып тұру әрбір жылда. Сонда 10 жылдың ішінде ол 100% бәрі жаңарады. Бұл жаңа амортизациялық эксплуатациялық жасайтын мерзімге жеткілікті. Ал ол техникалардың бөтенді операциялар жасайды. Ол техникалар бүгінгі күнде шын айтқанда анау жүргізетін жұмыстың өнімдігін өсіруге соған ықпал жасайды. Біздер биыл былай пайызбен алғанда мынау үлкен жаңағы астық себетін комплекстік техникалар бар. Оның енді әрине оның бәрі шетелден алынып жатыр бүгінгі күнде. Соның мынау санымен салыстырғанда ол бүгінде 36-38% құрайды. Бірақ та біз сол техникалармен биылдың өзінде 65% жерді тұқымдарды сонымен септік. Осының бәрі жаңағы өнімді өндіруге жақсы сапалы өнім шығаруға алып келеді. Минералдық тайтқыштар бұл жөнінен мемлекетте жақсы көрсететін көмектер бар. Көмек болғанда соның алатын сол алған минералдық тайтқыштарға берілетін субсидиялар.
жатқан. Соның да арқасында қайдымға біздер керекті нақпанақты соларды қосып, соның арқасында соның жұмыс жасап отырмыз. Астық шығымын жақсарту үшін, мысалы, мемлекет ақша бөліп жатыр, түрлі тәсілдер қолданып жатыр. Нәтиже қандай? Астық өндіру жөнінен біздер осы облыстардың ортасында Қазақстан бойынша егу жөнінен біздер мемлекет бойынша бірінші орында тұрмыз. Біздер 4.7 миллион гектар жерге осыны егеміз. Әрине жердің құнарлығына да байланысты. Сон байланысты біздердің біз жылына 4.8-5 миллиондай астық өндіреміз. Ол өндіріс бүгінгі күнде біздің өзіміздің іштік немізді керек толық қамтамасыз етеміз. Астананы ұн қою, ұнды тұрақтар жасау жөнінен оны 100% қамтамасыз етеміз. 2 миллион бидайды сыртқа экспорт жасаймыз. Ал қалғандары, біздің енді оңтүстік Қазақстанның ішінде бөтен облыстарға, негізінен оңтүстік региондарға жібереміз. Сонда сол өндірген өнімнің біздер 76% сол мінекей осындай бағыттарда кетеді. Жоғарыда айтып кеттім, мінекей жаңағы техникалық мүмкіндігін қамтамасыз ету. Одамызға қазіргі айтамыз жаңа технологиялар, мынау ылғалды сақтау. Ылғалды сақтау технологиясын онда тек келіп алып, ойбай жасаймыз деп онда келмейді, оғанда жор дайындық керек. Оғанда жаңағыдай үлкен комплекстік былайша жұмыстарды жүргізгенде ғана ол іске асады. Біздер сондай технология бүгінгі күнде 75% астықтың соны біз осы технологиямен жасап жатырмыз. Соның арқасында мінекей жаңа айтылған мінекей комплекстік системалық жұмысты жүргізген арқасында біздер мінекей өткен осындай көрсеткішке жетіп отырмыз. Өзіңіз білесіз, осыдан 5 жыл бұрын ақш пен Канададан асыл тұқымды ірі қаралар әкелу ісіне келген кезде Ақмола облысы белсенділік танытты. Ойлаған іс орындалды ма? Ойлаған іс, алға қойған мақсат орындалды деп бір үлкен кәдімгі үлкен сенімдікпен, үлкен жауапкершілікпен айтуға болады. Бүгінгі күнде 13 мың үстінде ірі қара шетел селекциясының мал ет өндіретін ірі қара келген болса, сол бүгінгі күнде біздің Қазақстан бойынша келген малдардың 30% құрайды. Тек малдарды келген ол үшін айтқанда жаңа технология келді өзімен бірге. Соны өзімен бірге жаңа өндіріс, жаңа өтірген өсіпті жаңа жақсылап оны өңдеу, осының бәрі ұлашатын комплекстер. Ет жөнінен келгенде, ет жөнінің жерде науғында америкалық селекцияда, Канада олды Америкада, ол Канадын селекцияда, Австралиядан алып келген осы ет өндіретін ірі қаралардың малдары келді. Қазір олардан біз енді тұқым алып, олар осы Ақмола облысында, осы Қазақстанда өсірілген малдар әрі қарата асыл тұқымды бөтен региондарымызда, осы біздің облыста асыл тұқымдан тұрған осында соған мінекей асыл тұқымды малдар ретінде қолданып жатыр. Бүгінгі күнде 29 асыл тұқымды ферма ашылды. Облыс бойынша. Бұл енді 29 деген енді былайша айтқанда үлкен көрсеткіш. Осылар Ақмола облысының өзінің бөтен облыстарға осы асыл тұқымды малдарды сатып. Бізгінде біздер мәселен осы асыл тұқымды малдардың санын біздер 4 есеге көбейттік. Бүгінде бүткіл малдың ішіндегі, ірі қараның ішіндегі 18% осы асыл тұқымды құрайды. 18% деген ода жақсы көрсеткіш.